Елімізде 1 миллион 200 мың астам шағын және микробизнес субъектісі 3 жылға табыс салығынан босайды. Бұлай болған жағдайда экономикалық тұрғыда тиімділік азаймай, бюджет көп шығынға ұшырамайды. Арнамызды эфирге шығатын «Круглый стол» бағдарламасында президент әкімшілігі басшысының орынбасары Тимур Сүлейменов жаңа салықтық реформаның жай жапсарын түсіндірді. Оның айтуынша, шағын және микробизнес компанияларында 3 миллион адам еңбек етеді. Бұл мекемелер салықтан түсетін пайданың 8,4% қамтамасыз етеді. Виды и категории налогоплательщиков не попадут под эту льготу. Бұл жеңілдік шағын және микробизнес субъектілерінің барлығына жасалмайды. Мәселен, жер қойнауын игеру саласындағы компаниялардың салық төлемей жұмыс істеуі мүмкін емес. Себебі пайдалы қазбалар мемлекеттің иелігінде және одан тиісті пайда түсіп отыруы шарт. Дегенмен, бұл салықтық реформаның игілігін көретіндер аз емес.